Сені бай алмайды, деді жеңгем, сырласу. Менде қазір сондай бір қиын сезім болып жатыр. Атымды шығармай қойсаңыздар екен. Оқырмандарыңыздың пікірін білгім келіп тұр. Мен отырған қызбын. Жасым 25-те. Жақында сіңілім тұрмысқа шығып кеткен. Барлық туған туысың айтары сен кәрі қыз болдың, дейді. Ол сөзге қатты мән бермейтін едім. Соңғы кезде қатты депрессияға түсіп кеттім. Сіңілімеге бөпесімен келгенде кәдімгідей қысыламын. Тығылып жылап та аламын. Өз өзімді жегідей жеп бітірдім. Үйленем деп нақты қадам жасайтын жігітім жоқ қой. Бір жолдаған үйге арақ ішіп келіп, маған сұқ саусағын көрсетті де, «Кет! Шық үйден!» деді. Сол жолы қатты еңкілдеп жыладым. Ағамды айтап салып отырған жеңгем екенін білемін. Үйдің бар тірлігін жасаймын ғой. Үйді тап-таза етіп ұстап, ағамның балаларын шомылдырып, кірлерін ішін жуып, балабақшасына апарып алып келемін. Жұмыссызбын. Үйден көп шықпаған соң менде қайдан жігіт болсын? Мамандығым бойынша да жұмыс табылмады. Табылмады емес, шындап іздемедім. Мен оқып бітірген тұста жеңгем босанды. Жеңгеме қарайлап, бепесіне қарасып, қырқынан шыққан соң кірермін жұмысқа деп жүргенмін. Мен жұмысқа шығамын, сен үйде бол, деді жеңгем. Содан бері міне үйде отырып қалдым. Ата-анам мен ес білгелі қайтыс болып кетті. Көлік апатынан қайтыс болды. Сіңліміз екеуміз қалдық. Алдымызда осаған болды. Тірегімізде, сенерімізде осаға мендігі. Сіңілі мен сияқты емес. Айтатын жерінде айтып, сөйлейтін жерінде сөйлеп, ештеңені іште сақтамай өзін ажырқын ұстайды. Медколледжде оқып жұрбақ тұрмысқа шығып кетті. Қазір Аллаға шүкір, бепесі бар. Ата-енесінің қолында тұрып жатыр. Өзі бақытты. Кейде жеңгем жұмыстан келгенде қабағын ашпастан, мені жақтырмай тымырайып отырып алады. Тамағын пісіріп, шайын қойып бәрін дайындап күтіп отырамын. Сонда да риза болғанын, бір жылы қабақ танытып ашылып әңгіме айтқанын көрмеппін. Ағама да бәрібір. Мен қандай күйде жүрмін? Мүлдем ештеңеге алаңдамайды. Оның ойынша тамағым тоқ, көйлегім көк. Мен асырап бағып отыр. Мен де қоғаммен араласуым керек. Менің де жұмысқа тұрып, өз бақытымды тапқым келетіні ешкімді толғандырмайтын сияқты. Тек итке сүйек тастаған сияқты, өзімді ешкімге керексіздей күн кешіп жүрмін. Жеңгемнің бір жолағама оны бай алмайды деп айтып жатқан естіп қалдым. Мен кімге керекпін шынымен? Өмірім босқа, тектен текке өтіп барады. Аш сөздерді естіген сайын жаным бір өс болады. Жаным ауырып жүр. Достар, не істесем болады? Пікірлеріңізді күтеміз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.